Қайырлығын тікелей эфирде ақпарат Астана студиясында мен Гүлназ Әлімгерей, сурдо аудармашы Шырын Қожбанова. Бүгін дін істері және азаматтық қоғам министрі Дархан Кәлетаев Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Серікбай Қажы Оразбен кездесті. Кездесу барысында діни басқармамен арадағы ынтымақтастық мәселелері талқыланып, дінаралық келісімді нығайту және азаматтардың ар-ождан құқықтарын жүзеге асыру мәселелері қаралды. Дархан Кәлетаев имамдардың, дінтанушылардың және сарапшылардың қатысуымен ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жетілдіру бойынша бірлескен жұмысты жалғастыру қажеттігін атап өтті. Ал бас мүфти Серікбай Қажы Ораз өз кезегінде Дархан Кәлетаевты министр қызметіне тағайындалуымен құттықтап, алдағы жұмысына табыс тіледі. Алматы облысында жаңа аудан құрылды. Райымбек ауданы Кеген және Райымбек болып екіге бөлінді. Шекаралық аймақта орналасқан Райымбек ауданының әкімшілігі орталығы Нарынғол ауылына ауысса, ал Кеген ауданының орталығы Кеген елді мекен аталды. Нарынғол ауылының қайта аудан орталығы болуы бүгінде өңі қашқан өңірге қандай серпін береді? Аймақты дамытудың жоспары қандай? Тілші Амангелді Сейтхан біліп қайтты. Тарихта түрлі себептермен бірнеше рет көршілес Кеген ауданымен біріктірілген Нарынқол 21 жылдан кейін қайта түледі. Осымен үшінші рет өз алдына жеке аудан орталығы болып ашылды. Ал аудан бұрынғыша Райымбек батырдың атымен аталады. Бұл жаңалыққа Нарынқол ауылының тұрғындары бек қуанды. Себебі аудан жабылғаннан бері ауылдың сұрқы қашқан. Халықтың бәрі үйлерін тастап қала кезіп кеткен. Ал жастар ауылдан жұмыс таппағасын мектеп бітіре салысымен сыртқа ағылады. Соның салдарынан 1997 жылы Нарынқолда 16 мыңдай адам болса, бүгін соның тек 6 мыңы қалған. Оның өзінде үлкен апаларымыз, аталарымыз, ағаларымыз, тек зейнеткерлеріміз қалды. Ауылдағы тіршіліктің болмауынан жастарымыз көбі қалазаққа қоныс аударып кетті. Мынау үлкен жаңалық. Жаңалық болғанда сөзбен айтып жеткізу қиын. 20 жылдан аса тостық біз аудан келет деп. Түбі келді. Мұның енді маңыздылығы шекарамыз бекіді біріншіден, екінші ауылымыз көркейетін болды. Орталықтан шалғай жатқан шекара маңындағы ауыл соңғы жылдары назардан тыс қалып, мектеп, аурухана, почта, мәдениет үйі секілді әлеуметтік нысандар жабылып қаңырады. Сондықтан ауылды аралап, бүгінгі жай-күймен танысқан облыс әкімі Амандық Баталов бұрынғы әкімшілік ғимараттардың бәрін қайта жаңғырып, жұмыс орындары ашылатындығын жеткізді. Шекарада жатқан ауылға жан бітіру үшін қыруар қаржы жұмсалатындығын айтты. Бірінші жағдай мынау көшу үшін біз не республика бюджетінен, жергілікті бюджеттен 2 миллиард теңге бөлініп атыр. Но ол только басты, а одан кейін жаңа біз көрдіңіз ғой, араладық. Жол жасау керек, тағы басқа, кейбір ғимараттар тозып қалған сынып, оны мынау қайтып жаңартуға болмайды. Соларды бәрін дұрыстап, қалпына келдіріп, тазалап мынау ауылдың ішін. Соның бәріне тағы да қаржы бөлеміз. Сапар барысында аймақ басшысы екі ауданның жаңа әкімдерін тағайындап, халықтың алдында тапсырмалар мен міндеттерді жүктеді. Осылайша Райымбек ауданының әкімі болып Жолан Омаров тағайындалды. Кеген ауданын Талғат Байеділов басқарады. Ал ауыл тұрғындары кезінде нарықтың талабымен біріктірілген. Нарынқол мен Кеген өңірінің қайтадан бөлініп, бөлек аудан мәртебесіне ие болуы өңірдің дамуына тың серпін береді деп сенеді. Амангелді Сейтхан, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы оңтүстік Қазақстан облысының Сарағаш ауданында өзінің 3 бірдей орталығын ашуды көздейді. Бұл туралы бүгін ұлттық кәсіпкерлік палатасы басқарма төрағасы Тимур Құлыбаевтың қатысуымен Шымкентте өткен өңірлік кеңесте айтылды. Ондай бастамаға тұрғындар арасында жүргізілген әлеуметтік сауалнама нәтижесі негіз болған. Сарағаш өңірдегі халқы ең көп әрі кәсіпкерлігі мейлінше дамыған аудан. Әйтсе де сауалнама қорытындысы бойынша мұнда 121 мың адамның жұмыссыз екені анықталған. Сондай ауданда көпшіліктің сұранысына ие 44 түрлі кәсіп түрін ашуға мүмкіндік бар екенінде белгілі болды. Жаңадан құрылған орталықтар жұмыссыз жүргендердің ішінен бизнеске икемі бар 12 мың азаматты іріктеп, оларға кәсіпкерлікті оқытады. Сосын шағын несие беріп, өз ісін бастауға қолғабыс етпек. Сосын екінші күрделі мәселе. Қазір колледжде де 2 жыл 8 ай оқытады. Әртүрлі мынаға керекті нелер, кәсіптер. Осыған байланысты Атамекеннің бұлтырысын солған, мына кәсіп орындардан оқу орталықтарын ашу. Онда 1 айдан 6 айға дейін оқыту. 2 жыл, 3 жылдың оқуын қажет жоқ қазір. Осы жол арқылы 75 мың адамға оқытып, жұмысқа орналастырғымыз келіп отыр қазір.
Баспана мәселесі басты назарда. Быйыл Қостанай облысында 269 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілмек. Аталмыш мақсатқа 22,14 миллиард теңге бөлінді. Ал нұрлы жер бағдарламасы бойынша алдағы 5 жылда аумағы 1 миллион 150 мың шаршы метр болатын баспана құрылысы жоспарланған. Муртазиндер жанұясы жер кезеңінде 2007 жылы тұрған. Былтыр мемлекеттік бағдарлама көмегімен Заречный ауылында өздеріне тиесілі жер учаскесімен қоса дайын баспанаға қол жеткізді. Әуелі тұрғыны құрылыс жинақ банкінде есепшот ашып, бастапқы 3 миллион теңге қаражат аударыпты. Сөйтіп тиімді шарттармен 15 жыл мерзімге ипотека рәсімдеді. Қазір банкке ай сайын 70 мың теңге төлеп тұрады. Үй салу үшін қолда соншалықты жиналған қаражат болу керек. Ондай қаражатты қарапайым ауыл азаматтары мұғалімдердің жинау оңай емес, ал мынау құрылыс жинақ банкісі арқылы бізге осындай жағдай тоғызғаны өте қолайлы деп есептейміз. И мұны біз қуана қарсы алып қабылдап отырмыз. Үйіміз кең әрі жайлы дейді отағасы. Алдағы уақытта ауласындағы 10 сотық жерге монша, гараж салып, бақша өсірсем дейді. Үйге мысалы 1-2 бөлме қосуға да мүмкіндік бар. Но жоғарғы мынау бөлмеден залдың үстінен тағы да бір бөлме салып кеңейтуге болады. Соңғы 3 жылда жалпы өңірдегі тұрғын үй құрылысы қарқын алды. Қостанай облысы баспанамен қамту бойынша республикада Астанадан кейін екінші орында келеді. Былтыр 2,5 мың отбасы пәтерге қол жеткізді. 500-ге жуық жеке тұрғын үй қолданысқа берілді. Осылайша нұрлы жер бағдарламасы аймақта сәтті орындалды. Несмотря на намеченные планы по пәтерге және жер учаскесіне деген сұраныс жыл сайын артып отыр. 3 жылдың ішінде 1141 кезекте тұрған адам баспанаға қол жеткізсе, кезекке жаңадан тіркелгендер саны 3142-ге жетті. Біз 21 жобаны дайындап қойдық. Қостанай қаласы, Рудный, Затобол, Мичурин ауылдарында жекеменшік үй салғысы келетіндер қатары көп. Жалпы соңғы 10 жылда облыс тұрғындарын баспанамен қамту үлесі 30%-ға артқан. Бүгінде бір адамға шаққанда 21,8 шаршы метрден келеді. Мақсат көрсеткішті 2030 жылға дейін 30 шаршы метрге жеткізу. Данияр Султанұлы, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қостанай. Сирияның Хомск провинциясы шығысындағы Т-4 әуе базасы зымырандарын атқылады. The Guardian басылымының мәліметінше соққыдан 14 адам қаза тапқан. Әзірге оған кімдер жауапты екені белгісіз. Дегенмен Сирия және Ресей әскерилерінің мәлімдеуінше зымырандарды Израиль ұшақтары Ливия әуе кеңістігі арқылы Хомстағы әуе базасына бағыттаған. Айыпталушы тарап әзірге бұған қатысты ешқандай мәлімдеме жасаған жоқ. Бұған дейін АҚШ Пентагоны, Франция армиясы да Сириядағы осы шабуылға қатысы жоқ екенін мәлімдеді. Хомстағы Т-4 әуе базасын Ресей әуе күштері де пайдаланады. Зымырандармен атқылау кезінде ресейлік ұшақтардың сол жерде болған-болмағаны белгісіз. Берлин полициясы бүкіл қалаға қауіп төндіріп, теракт жасамақшы болған 6 адамды тұтқындады. Қамауға алынғандардың жас шамалары 18 бен 21 жас аралығында. Жергілікті баспасөз құралдарының хабарлауынша, олар жексенбі күні қалада өткен жартылай марафон кезінде шабуыл ұйымдастырмақшы болған. Ал неміс құқық қорғаушыларының мәліметтеріне сай, қылмыстық топтың басшысы жарыс қатысушылары мен көрермендерін пышақпен шабуылдауы тиіс еді. Және күдіктілердің біреуі жалға алған пәтерден жарылғыш заттың іздері табылған. Өзге ақпаратты тәртіп сақшылары әзірге жария етпей отыр. Жапонияда қуаты 6,1 балдық жер сілкінісінен 5 адам зардап шекті. Елдің метеорологиялық агенттігінің мәліметінше, зілзала Симане префектурасында 12 шақырым тереңдікте болған. Одан кейін тағы бірнеше кішігірім дүмпу қайталанды. Табиғи апат салдарынан қалаларды сумен жабдықтау жүйесі істен шығып, бірнеше ғимарат пен жолдар бұзылған. Сонымен бірге темір жол қатынасы тоқтады. Ал апат салдарымен күреске сарбаздар жіберілген. Билік тұрғындарға жер сілкінісінің тағы қайталануы мүмкін екен ескертті. Елде төтенше жағдайлар комитеті жүргізген ауқымды тексерудің нәтижесінде бір аптаның ішінде 75 нысан тексеріліп, оның тек үшеуінен ғана ереже бұзушылық анықталмаған. Бұл туралы бүгін Астанада өткен баспасөз мәслихатында аталмыш комитет төрағасы генерал-майор Владимир Беккер мәліметті. Оның айтуынша, тексерілген нысандарда 1000-нан астам бұзушылық байқалған. Тек 3 нысанда ғана барлығы талапқа сай болыпты. Тексеріс қорытындысы бойынша 72 заңды және жеке тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылған.
Это от закрытия аукционных выходов. Жалпалғанда ойын-сауық нысандарынан ереже бұзылшылықтардың барлық түрлері анықталды. Бұл эвакуациялық шығу есігінің жабық болуы, өрт дабыл белгісінің жұмыс істемеуі, автомат түрде өрт сөндіру жүйесінің жұмыс істемеуі, эвакуация жолдардың қоқысқа толып қалуы, эвакуация жолына арналған орында сауда нүктелерінің орналастырылуы және тағы басқалар. Демек, белгілі бір нысандағы бұзылшылықтардың саны 3-тен 30-ға дейін жетіп отыр. Рухани жаңғыру тұлға тағылымы. Осындай атаумен Қазақтан шыққан тұңғыш академик Қаныш Сәтбаевтың өмірмен қызметіне арналған халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Қатысушылар ғалымның ел дамуына қосқан өлшеусіз үлесі туралы әңгімелеп, оның геология саласына сіңірген еселі еңбегін жастарға үлгі етті. Академиктің бастамасымен Қазақ КСР ғылым академиясы құрылып, Қазақстанның металлогения мектебінің негізі қаланды. Ал Балқаш, Мұғалжар, Торғай, Қостанай және Жезқазған өңіріндегі кен орындарын игеру Сәтбаевтың есімімен тығыз байланысты. Бүгінгі шара Қаныш Имантайұлының 12 сәуір туған күніне орай ұйымдастырылды. Бүгінгі шараға өте көп жастар келді. Соның ішінде геологияға қызығушылық білдіретін, геологияға өмірін арнап, сонда оқып жатқан студенттер қатысқаны мені өте қуантты. Бұл дегеніміз, бұл біздің болашақта ғылым қайтадан жаңғырып, одан әрі дамы берет деген солай деп түсіну керек деп ойлаймын. Мемлекет басшысы ұсынған рухани жаңғыру бағдарламасы аясында бір жылдың ішінде қыруар жұмыс істелді. Әсіресе қолөнер шеберлері еліміздің саз аспаптары мен байырғы бұйымдарын заман талабына сай икемдеп, ұлттық ерекшелігін бұзбай қолданысқа енгізді. Соның арқасында бабаларымыздан жеткен жәдігерлердің жаңа үлгісі күнделікті тұрмыста қолданылатын деңгейге жетті. Әрбір үйдің төрінде ілулі тұратын домбыраға деген ықыласы ерекше. Өйткені бұл ұлттық аспаптың құдіретіне қазір әлем назар аудара бастады. Сондықтан шеберлерде аспапты жасағанда оның дыбысының таза болуына баса мән береді. Тілшіміз Нұрлан Асқарлы ата кәсіпті жалғастырған ұсталардың төзімді еңбегін көріп келді. Жолаушы Тұрдығылов қанында бар қасиетті дамытып, ата кәсіпті әспеттеген шебер. Ол елбасы ұсынған рухани жаңғыру бағдарламасы жарияланғаннан кейін көпшіліктің ұлттық құндылықтарға деген ықыласы артты дейді. Әсіресе Астанадағы экспо көрмесі өткеннен соң қазақтың ұлттық аспабына шетелдіктерден сұраныс көбейген. Сондықтан ол арнайы ұстахана ашып, ұлттық аспаптарды жасаймын деген талапты жастарға білгенін үйретуге ден қойған. Осылайша рухани жаңғыру бағдарламасының жемісті жүзеге асуына өз үлесін қосып келеді. Осы бағдарлама пайда болғаннан бері біраз жұмыстар жасалып жатыр. Оның ішінде осы әртүрлі өтіп жатқан жаңағы байқау бәйгелер бар. Бірақ ол қазірдің өзінде бізге ашылық. Әрбір қазақ қолөнермен айналысатын болса, бізде жұмыссыздықта болмас еді. Елжас Орынбасарұлы бейнелеу және сызу мамандығында 3-ші курста оқиды. Университет қабырғасында үйренген теориялық білімін осы шеберханада тәжірибемен ұштастырады. Сондықтан қазірдің өзінде ұсталықтың қыр-сырын әбден меңгеріп алған. Енді ол қазақтың ұлттық аспаптарын әлемдік деңгейдегі брендке айналдыруға кіріскен. Музыкалық аспаптарын домбыраның жасалу технологиясы бойынша әлемдік аспаптармен әлемдік рынққа шығарғым келеді. Басқа аспаптармен әлемдік мысалы скрипкамен бәсекелес ретінде дамытып жасау. Сондай деңгейге жеткізсек, біздің де арманымыз, ұстаздарымыздың да арманы сол деп ойлаймын. Міне, мемлекет басшысының елдің рухын көтеріп, ұлттық құндылықтарын ұлықтауға арналған бағдарламасы жасқа да жасамысқа да дем берді. Жалпы қазір ұлттық аспаптар мен бұйымдарды жасаймын деген жастар көп. Бірақ олардың барлығын үйрететін шеберхана аз. Сондықтан жолаушы Әбілғазылы келешекте бұл өнермен әрбір қазақ айналысса да артық етпейді дейді. Нұрлан Асқарлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жекпе-жек болады. Орта салмақтағы әлем чемпионы Геннадий Головкин 5 мамыр күні шаршы алаңға шығады. Допинг дауына іліккен Сауль Альварес өткен аптада ресми түрде жоспарланған жұдырықтасудан бас тартқан еді. Алайда отандасымыз оған қарамастан сол күні басқа былғары қолғап шебермен жұдырықтасады. Головкинге қарсы шығуға бірнеше мықты боксшылар ниет білдіріп отыр. Енді отандасымыздың нақты кіммен қолғап түйістіретіні 2-3 күннің ішінде белгілі болады дейді ресми өкілдері. Ал Невада штатының атлетикалық комиссиясы өз сайтында бұл жекпе-жектің Лас-Вегас қаласындағы атақты MGM Grand Arena-сында өтетіндігін жариялаған.
Ал еліміздің тағы бір атақты спортшысы Дмитрий Баландин Испанияның ашық чемпионатында топ жарды. 200 метрге брас әдісімен жүзуде отандасымыз қарсылас шақ келтірмеді. Бұған қоса Дмитрий 2 минут 9 секунд нәтижесімен Испания чемпионатының рекордын жаңартып отыр. Сондай-ақ осы додада 50 метрге баттерфляй әдісімен жүзуге қатысқан отандасымыз Әділбек Мусин күміс жүлдегер атанды. Айта кетейік, Малага қаласында өтіп жатқан халықаралық сайыста біздің елдің спортшылары алдағы Азия чемпионатына дайындалуда. Әзірге осы, кешкі ақпарат сағат 8-де. Жаңалықтыңыздер.